через онжися. Бізде мынандай функция берген. Осы функцияның бізге асимптоталарын табу керек. Функцияның асимптоталарының үш түрі болады. Вертикаль асимптота, горизонталь асимптота және көлбеу асимптота. Енді бөлшек түрінде берілген функция, бөлшектің бөлімі 0-ге айнала алады. Егер x тең болса минус 1-ге, x тең болса минус 1-ге, онда функцияның бөлшектің бөлімі 0-ге айналады, ал алымы 0-ге айналмайды. Ондай болса, функцияның x минус 1-дегі шегі шексіздікке кетеді. Тең болады шексіздікке. Яғни x тең минус 1, бұл вертикаль асимптота. Вертикаль асимптота. Енді функцияны x-ті шексіздікке ұмтылдырғанда функцияның мәні белгілі бір санға ұмтылмайды. Яғни лимит x ұмтылғанда шексіздікке y тең шексіздік болады. Ол көрініп тұр. Бөлшектің алымы бөліміне қарағанда үлкен тезірек плюс шексіздікке ұмтылатындығы көрініп тұр. Яғни бұл функцияның горизонталь асимптоталары жоқ деген сөз. Енді вертикаль асимптотасын табайық. Қарап отырсақ, функцияның алымы да бөлшек түрінде берілген, алымы да бөлімі де бөлшектің көп мүшеліктер. Негізінде жалпы формуласы бар асимптота табуының. Ол y тең kx плюс b түріндегі асимптота, көлбеу асимптота болады. K-ны табу үшін біз функцияны x-ға бөліп тұрып шегін табамыз. Кейін барып оны пайдаланып b-ны табатынбыз. Бірақ біз бұл жерде басқа жолмен шығарайық. Мынау функцияның алымы да бөлімінде көп мүшелік болатындығын пайдаланамыз. Ол үшін функцияның алымын бөліміне реті бір ғана x-ға артық болғандықтан бөлеміз. Бұрыштап бөлу әдісін қолданайық. Мынаға сиям екен. Минус 3x плюс 2 бөлеміз x плюс 1-ге. X-тан берсек x квадрат плюс x болады көбейткен кезде. Енді x квадрат минус 3x плюс 2-ден x квадрат минус a плюс x-ті аламыз. Минус 4x плюс 2 болады. X квадрат пен x квадрат минус 3x-тан x-ті аламыз. Енді минус 4x x-қа бөлінсе минус 4-ке тең. Минус 4-ке көбейтеміз, аламыз. Минус 4x минус 4-ті. Мынау екеуі кетеді, 6 алады. Сонда біз өзіміздің функцияны, берілген функцияны мына түрде жазыламыз. Y-те x квадрат минус 3x плюс 2 бөлінген x плюс 1-ді теңге аламыз. Бізде бүтін бөлігі x минус 4, қалдығы 6 x плюс 1-ге бөлінген. Яғни x минус 4 қосылған 6 бөлінген бөлшектің бөлімі. Мына түрде жазуға болады. Енді x шексіздікке ұмтылған кезде, x плюс минус шексіздікке ұмтылған кезде бөлшек 0-ге ұмтылады. Өте кішкентай сан болады. Яғни функцияның өзі x минус 4 өрнегіне өте жақын болады. Бұдан y тең x минус 4 функцияның көлбеу асимптотасы болатындығы көрініп тұр.
сонымен жауабы бізде 2 асимптота бар, ол x тең минус 1 және y тең x минус 4.